Қазақстанда ғаламтор пайдаланушылардың саны жыл сана бартып келеді. Дата Репортал сайтының жыл басындағы дерегіне сүйенсек, елімізде 17 миллионнан астам интернет пайдаланушы тіркелген. Ол дегеніміз жалпы халықтың 90,9%-ын құрайды. Бұл туралы Айқын кезетте жазылды. Қоғамдық саясат институтының маусым айында жүргізген сауалнама қорытындысына сәйкес, қазақстандықтардың 35,4%-ы интернеттің, ал 9,7%-ының телефон және мобильді байланыс сапасына көңілі толмайды. Олардың дені, яғни 40,6%-ы ауыл азаматтары. Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің жыл басындағы есебіне сәйкес, қазіргі таңда елдегі ауылдардың 22,7%-ға жуығы мобильді интернетсіз отыр.